Қазақстан Иранмен бір қатар тауар бойынша тарифтік кедергілерді азайту арқылы сауда сатықты арттырады. Баш салығымен саудаға қасты өзге де шектеулерді жоюға да осыған сеп болмақ. Алдағы уақытта отандық тауарлардың Иран нарығына шығу үшін қолайлы жағдайлар артады. Бүгін Сенат депутаттары Еуразиялық экономикалық одақ пен Иран арасындағы еркін сауда аймағын құру туралы уақытша келісімнің мерзімін ұзартуды қолдады. Сауда және интеграция вице-министрі Қайрат Төребаевтың айтуынша, 84 миллион халқы бар Иран мемлекеті біздің өндірушілер үшін жоғарғы перспективалы нарық. Биылғы жылдың бірінші жарты жылдығында еліміз Иранға 199 миллион доллардың тауарын экспорттады. Иранның географиялық тұрғыдан тиімді орналасуы нарықтың сыйымдылығын ескере отырып, осындай серіктес сауда экономикалық ынтымақтастық даму стратегияның маңызы зор болып табылады. Уақытша келісім қолданысы басталғаннан бері Қазақстан мен Иран арасындағы тауар айналымы 16,6%-ға немесе 377-ден 440 миллион долларға асып түсті.